Kaynasan, bel turgandai ay. Kayına kaşmaysan, sel turgandai ay. Özge awuldun suluwun, eglayın ay. Kaysa bu kaybramat, sel turgandai ay. Köbüs kumgan ay, orta turgan ay. Aynalayın közümden, aşır zümgan ay. Degzatlarım ay, degzatlarım ay. Degzatçıla bağlıma, degzatlarım ay. Oy bolseken endişe, oy bolseken ay. Örüp çıkar koradan, oy bolseken ay. Örüp çıkar koradan, oy bolgan jay ay. Kün basınday mereke, oy bolseken ay. Kümüs kumgan ay, otta turgan ay. Aynalayın gözümden, aşır jumgan ay. Degzatlarım ay, degzatlarım ay. Degzatçıla bağlanma, kep jatkanın ay. Kayganga karayman kabamba devay, kamsmayman atımda sabamba devay. Ötken de sırayman, ketken de hay, ağayının ağılı amamba devay. Kömüs kumgan ay, otta turgan ay, aynalayın gözümden aşır jumgan ay. Degzatlarım ay, degzatlarım ay, degzatçıma bağlanma, kep jatkanın ay. Kömüs kumgan ay, otta turgan ay, aynalayın gözümden aşır jumgan ay. Degzatlarım ay, degzatlarım ay, degzatçıma bağlanma, kep jatkanın ay. Degzatçıma bağlanma, kep jatkanın ay. Ay, berekeldi. Berekeldi. Бегзаттарым ай, жегжаттарым ай, женгелерім ай деген туыстық қатынас осы қазақта ғана бар сияқты. Армағайын жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырып бажалар деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Ендіше мен өздеріңізді бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Ақын, журналист Жұматай Оспанұлы және Талдықорған әуендер ансамблінің әншісі Абылай Қожақов. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді, аға, баяныңызды алып, ыңғайланып отырып алыңыз. Одан кейін сұхбатымызды бастайық. Енді, Жұматай аға, айтыңызшы, жалпы енді айтып жатырмыз ғой, иә, қазақы туыстық қарым-қатынастарда бажалардың, яғни апалы сіңілі немесе туысқан қыздарға үйленген жігіттердің бір-біріне деген құрметі ерекше болған, иә. Сол анау бұрынғы кезден бастасақ, бажалардың ара қатынасы қандай еді? Енді өзіміз мынау ақылымыз кіріп, ағайындықтың қазір қасиетін біліп, көріп келе жатқалы бері мына сөзге аталарымыздан келе қанатты сөз ғой, осы сөздің ақиқатына көз жетіп келе жатыр. Қазақта айтады, не дейді? Төрт аяқта бота тату, екі аяқта бажа тату дейді. Кейде бөле тату деп жатады. Ол да бәрі былай ғана айналып келгенде, бажалар бір үйдің қызын алғандар болса, бала бөлелер сол бір үйдің қыздарынан туғандар ғой. Сондықтан бөле де бажада алыс кетпейді. Дегенмен енді ол дәл осы жасқа дейін ағайындардың арасында шынымен де кейде бір көлеңке түсіп, туыстықтарына сызат түсіп жатады. Бірақ өз басым осы уақытқа дейін бір бажасын жамандап, не болмаса бажасының артынан бір ғайбат айтып, бажасына көңіл көрсеткен адамдарды естімеппін. Ондайды көрмедіңіз сіз, бірақ ондайлар бар ау. Қай жерге енді бар бар ғой, енді адам бірдей емес. Әйтеуір бірақ мен кездескендердің ішінде дегенім ғой. Ал бірақ қай жерге айтып отырсаңыздар, әйтеуір сол бажасын қалжыңдап, енді мысалы бір үйде көп бажа болуы мүмкін. Олардың әрқайсысының орны бар. Кәдімгі ең үлкен генералындай болса, қалғандарын жағы солдаттай жұмсап қалжыңдап алып, ішіндегі ең кенже бажаға енді барлығы енді бүкіл жауапкершілікті бүкіл жүкті соған салып қояды. Тіпті кейде кенже бала, сен кенже бажа, сен анаңыз, ағайынның арасында той томалақ болған кезде бәрі қалжыңдап сол кенже бажаға тиісетін. Сондықтан енді жалпы мен ойлаймын, бажалардың татулығы ол сол апалы сіңілілердің татулығында, негізі қыздардың татулығында. Қыздар тату болса, әлбетте ол қыз бала деген ол жаңағы бір үйдің жаңағы келіні, бір келін болғаннан кейін олар жаңағы ағайынның бір ұйытқысы сияқты ғой. Егер сол апалы сіңілілер бір біріне жанашыр болып, бір бірімен тату болып, жақсы болып тұратын болса, бажалар да жақсы. Тіпті бір бажалардың ішінде бір ерке, тентектеу, жаңағы ақылға көнбейтін асаулары да болады ғой. Бірақ соның өзін жаңағы тату қыздардың
татулугунун асеринен ана бажалардын өз ортосуна салып, калжың менен болсо да, азыл менен болсо да акын-акын кагып-кагып түзөтүп отурат. Эндеше содон кийин чыгар бажа тату деп айтатынбыз. Ага, энди өзүңүздө бажаларыңыз барбы? Энди кызык болгондо айтайын, энди мына хабарга келип отурмуз. Бажа туралы аңгыма айтып отурмун, бирок бажа туралы айтып отурган жумадайын бажасы жок күн. Өткөн мен энди болот неде, бирок энди бир үйдүн эки жагы үйлөрүн отбасында, жеңешелердин отбасында эки кыз бир уул эди. Кыз бала осыдан 20 жыл мурун дүйнөдөн өтүп кетти. 19 жашында кетип калды да, сонун мен ал турмуш куруп үлгүрмөдү. Сонун мен энди жалгыз балдызым бар. Кээ бир жерде кайын деп жатат го, ошол жакта биз жакта балдыз дейт, эр азамат балдызым бар, сол жалгыз жарым бар. Бирок энди кызык болгондо караңыз, энди менин жагы үйдөгү жеңешелериңиз үйдүн туңгуш немереси го. Бир әүлеттин кадим үлкөн 10 балалы әүлеттин туңгуш немереси. Ал туңгуш немере кашанда ата мен әжеге табигый го. Сондуктан ал өзүнүн аке шешесин ага тете деп айтып кеткен да, сонун акесинин шешесин мама деп айтып кеткен. Ошол жагынан келген кезде мен жагы ана кайнатамдын бажалары. Кайнатамдын бажалары арасында мени жагы бажа деп сөйтүп айтып калып жатат дейсиз. Жок, байык жок, күйөө балдары. Күйөө балдары мени бажа деп тартып отурат. Өткөндө башка өткөндө сен алар жагы кайнатамдын карындаштары бар, Кудайга шүгүр. Сол карындаштарынын энди алар бажа-бажа деп келип да, ортага мен кошулдум, мен эң киши бажа деп эсептейди мени. Солай эсептелип кеттиңиз. Ондо бажаларыңыз бар экен го ага. Туган бажа жок, а бирок энди кайынбекелеримди, кайынбекелеримдин жагы күйөөлөрү менен бажа деп амандашып, бажа деп аралашып турабыз. Ия, рахмет Жуматай ага. Энди биздин студиябызга Аблай мырза келип отур. Аблай мырза, өзүңүздө энди бир эмес, өзүңүз айтып өтсөңүз, канча бажаңыз бар? О менен жаңагы алар менен ара катынасыңыз кандай? Энди Жуматай ага айтпакчы, бир үйдүн бизден соң эң киши кызын алып отурбуз. Менен үлкөн энди 6 бажа болгон. Былтыр бир бажабыз кайтыш болду. Одан бөлөк 5 бажабыз бар го. Ал энди бизден кийин да келип аткан жаңы бажалар бар, жаш бажалар. Энди үлкен бажаларынын жаңагы немерелери бар алдында, немерели, ата, апа болуп аткан кишилер го. Кээде калжыңдашып коемуз эди арасында. Энди ал кишилер үлкен, кээде айтор сөзгө токтоган болуп токтойбуз. Итпесек жашыбыз келмейт кээде. Эгер үлкен үлкен бажаңыздын немереси бар болсо, бажаңыздын баласындайсыз болсун, э? Сондой болуп тур го энди. Ээ. Арасында сол энди калжыңдашып, бирок энди осы күнгө дейин тәубе сыйластыгыбыз энди жакшы, кашан болсо кашан айтып бир бирибизди бажа бажа деп урматтап айтып сыйласып турабыз. Энди бажа деген баганада айтып жатыр го Жуматай агам, ал бир әүлеттин жана тууган апалы сиңили кыздарынын жана күйөөлөрү бирине бажа болот. Бир әүлетке күйөө бала болуп келеди, сол әүлетке келин да келет экен да. Бирок жанагы алар кайын жұрт болуп эсептелинет го, сонда кайын жұрт болот да. Кайын жұртка түшкөн келген күйөө бала да, сол әүлетке келген келин де жанагы өзүнүн жасы кишилерин кайын ине, жанагы кайын сиңили деп соларды калжыңдашып, жанагы азыл калжыңга араластырып, сол әүлетке тез үйрөнсүн деп жанагы сол бир бири менен калжыңдашып, содан жанагы жезде балдыз, жанагы жеңге кайыны балдыз калжыңдар содан тарап кеткен экен. Энди Жуматай ага, мисалы бир әүлетке келин болуп түсөсүң, ол үйдүн кызын алган жанагы сол үйдүн күйөө баласы жанагы келин менен бирге бажа деп бир бирин атап жатат. Бул канчалыкты рас? Осы жөнүндө кеңинен айтып өтүңүзчү. Бул энди экөө да эки ауылдын бөтөн ауылдын адамдары болгондуктан, бирөө келин болуп түшкөндүктөн улга, бирөө кызын алып күйөө бала болгондуктан күйөө бала менен келин бир бирлерин бажа деп энди бул да энди өздөрүнүн бир адем азилдери го. Жай сөзбү, жай азил ме? Азил го энди. Өткөндө өткөндө бул казакта туустуктун баарын айтылып койду го мисалы. Жалпы дастурубузда бар бала, бажа, бул жок, бул кийинки чыккан дүйнө. Кийин бир осы бир кийинки жаштардын бир жаштар эмес, биздин да курулуптас адамдар айтып отурат, бирок энди бул биздин дастурубузден болмаган нерсе. Былайча айтканда мынау кечеги 80-70 жылдар мекен, сол кездегидей бир пайда болгон бир азилдер болсо керек. Ал айтпесе атам казак ар туустун ар жагы туустук катнаштын ар кайсынын атын атап түшүнүшүп ордуна коюп берген. Сонда ал кишилер бири бирине ким болот? Энди жай туус болуп эсептелет. Жекжат болот. Өйткени энди анау кызын алып отур, анау улуна келип отур. Анау жездеси
Bırak diyeceğim indi kiyelin yegar cagı cizdesi olsa o da cagı kiyu cizdesi o da cizdede bir kiliyi bilir kazın devir cizdede bayta bilir cizdede. Kaynağası olsa kaynağı dedim mesela cengi olsa cengi de bayta bilir. Al bırak cagı bizde özlerin baca diyetin der ki şeyine cagı indi. Bir başka üyden kelgen ekenlerin bildirüü üçün jäne bir-birin arkalandırıp koyuu üçün men bajam mineki baja saspa men bar äsiresе муну еркек эр азаматтар көбүрөөк айтат ана келиндик ишин канааттандырып коюу үчүн келиндик ишкен асына көп чыгып коюп сен жалгыз эмессиң дегенде адамдар менде бармы деп тургой жалгыз эмессиң сенде деген сыякты бажа деп бул энди баландай бир туустукка зат келтиретин же болбосо жок жерден айтылган нерсе деп бир көңүлгө алууга болмайт деп рахмет Жуматай ага энди дал азыр бир бейне сюжетти көрүп алайык одан кийин сухбатыбызды жалгайбыз. Қазақ ертеден туыстық бауырмалдыққа жоғары мән берген. Жаңа түскен келін қайын-інілерімен қалжыңдасып, сыр шертісе, кей балалар балдыздармен әзілдесіп ойнаған. Мұның негізі отбасының жаңа мүшесі тезірек жақындасып, тіл табыссын деген сипат жатыр. Әсіресе, апалы-сіңілі немесе туысқан қыздарға үйленген жігіттердің, яғни бажалардың бір-біріне деген құрметі ерекше болады. Туған туыстардың жиындарында бас қосып, әңгімелері жарасып, істі бірге атқарып, әлі де таныс емес ортада бір-біріне демеу болып өзара сыйласқан. Құш жаманы шажа, ілік жаманы бажа. Бажалар бастырнаспайды. Балдыз болса қаншалық, бажа болар соншалық деген мақал-мәтелдер осындай татулы қарым-қатынас негізінен шықса керек. Ардақта қайын хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Бүгін сұралғының тақырыбы бажалар деп аталады. Хабарласыңыздар. Біз сіздерден қоңырау асыға күтудеміз. Енді жалпы жаңағы бір үйдің қыздарын алып отырған жаңағы ер азаматтарды бажалар деп атаймыз. Ал сол үйге келін болып түскен бірнеше жаңағы абысын деп атаймыз, иә. Енді жаңағы айтыңыздаршы, осы абысындардың арасындағы абысындар тату ма, жоқ әлде бажалар тату ма? Осы жөнінде біраз айтып өтсек. Абысын тату болса, ас көп, ағайын тату болса, ат көп дейді екен. Енді абысының татулығы мен сол береке бірліктің нысаны ғой, енді ол қарапсаңыз абысын деген. Ал енді бажалар ол сыйластықтың адамы қанша дегенмен өте жақын. Қайсы жақын аға? Енді абысын тату болса деп бекер айтпаған ғой мысалы. Абысын өйткені бірнеше жағы елден мысалы алты қыз мысалы алтыншы бажа деп отыр ғой. Мысалы деген сол сияқты мысалы үйде енді біздің үйде екі ағылымыз біздің үйде екі аға абысын мысалы кейде абысын көп болған жақсы ғой. Абысын көп болса бірлігі оның бек болса дейді ғой. Ол ағайындықты сақтайтын негізі абысын. Араздастырып жіберетін керек шамасы керек негізі. Демек, шыныменде абысын тату болса деп айтылып тұр ғой. Демек, олар аразда болуы мүмкін ғой. Әлбетте мүмкін. Егер жалпы абысындар бір-біріне кішкене орталарында жай көлеңке болып тұр ма, ол ағайынға үлкен қатты әсер етеді. Тіпті бір-бірлерімен араласуының өзіне үлкен жаңағы тосқауыл болады деп өзі болады. Өйткені неге мысалы жас келінге мысалы тілек айтып жатады ғой, айналып кетейін. Бізге біз сенің тамағың емес қабағыңа разы болайық. Келген кезде оласы астымызға түсіп бәйек болмасаң да бір қарашай болса да қабағыңмен құйып берсең біз соған разымыз дейді. Яғни сол бұл яғни келін сол ауылдың өзі үйіп отырған береке бірін арай сақтаушы ғой келіндер. Келіндер ұрпақ жалғастырушы. Ал егер шынымен де анау бір келінді жақсы көріп қатты жақсы көріп бір келінге көңіл бөлмеген болсаң ол өзінің жолдасының құлағына ызыңдай берсе мысалы не ана жер ана неден абысымнан қай жерім кем сол істегенді мен де істеп жатырмын ғой неге соған бәрі жаңағы бәйектеп астына түсіп жатады киімінің жақсысын сол кіледі киеді жаңағы баратын жерге еркін барады мен содан кемін ба деген сияқты мінекей абысындардың ортасында осындай нәрсе мысалы жаңағы ашуланып егер бір күйеу сабырсыз болса барып мүмкін жаңағы өзінің інісіне барып айғайлап тастап қатты сөйлеп тастауы мүмкін. Осыдан бастап жаңағы бастап ағайындық. Сондықтан бұл келін деген ол шынымен де өте үлкен жауапкершілік. Бірлікті сақтаудың, ағайындықты сақтаудың,
el men eldin ortasındagı jalpı eli tatlaştıran elşi qoy. Misal bir eki misal nege misal bizdin her memlekette misal bizdin elçilerimiz bar. Her memlekettin bizde elçileri bar. Ol ne iste üçin? Ol jağı tatlılıktın belgisi bolu üçin. Bir ortada däneker bolu üçin, bir-birine jaqşılığın jetkizip otu üçin. Yani kelin de sonday her rulu elden kelgen elçiler. Yani bir neşe urudun basın biriktirip oturgan solar. Eğer solar tatı bolsa kudan jekjette tatı bolur. Barlığı tatı bolur. Eğer misalı mına eki jağı kelin misalı 3-4 kelin bolup oturup 3-4'te 3-4'te karap otursa kudalardın özü de bir-birmen aşık jarkın äŋgime aita almaydı. Ötken degen ol kız bär-bir şeşesine sırın aytıp koyu mümkün. Sonugen kelgenden keyin özünen öz kustanıp alagan kırın karap anağan burayı bulay karap degen sıyakta kuda jekjattın özünde sonday bir köngüldöründe köleңке oturatın bek mümkün. Endi Абылай мырза, сіз айтыңызшы, жаңағыдай үйдегі жаңағыдай келіншегіңіздің абысындарымен жаңағыдай татулығы қандай? Енді өзіңіз жаңа бажаларыңызбен айтып кеттіңіз ғой. Үнемі бір-бірлеріңізді іздеп, бір жаққа жаңағы отырысқа барып дегендей болып тұратын шығар өздеріңіз. Әрине, енді отырыс енді жиын бас қосу, ағайын туыс көп қой бізде. Біздің енді жалпы әулетте ол абысындар татулығы өте жоғары да. Біз енді қанша жақсылықта боламыз, қуанышымыз бар, қайғымыз бар. Ол сыйластық ол мен ойлаймын ол жаңа ата-бабамыздан келе жатқан ол тәрбиелік дүние ғой. Сондықтан сыйластығы енді абысындардың сыйластығы да өте жақсы. Қашан болса қашан әйтер өздері көріп басып алған WhatsApp-тан әңгімелерін айтып. Бәрі соның ішінде дейсің. Иә, бәрі соның ішінде. Жақсы көрсе де, жек көрсе де, өздерінің ортақ әңгімелері бар. Өздеріңізде бажалар деген жаңағыдай бар ма группалар? Группа бажалар деген жоқ, енді жалпы сол қайын жұртқа арналған енді жеке бір группа бар, сол жерден қайын әпкелеріміз бар, жаңа балдыздар бар, ортақ әңгімемен сөйлесіп отырамыз. Енді бажаларымыз өзіміз жеке-жеке телефонмен звондап өзіміз жеке сөйлесетін бажалар бар енді. Жеке өздеріңіз бір топқа қоспайды ғой. Оны қоспайды. Ол жерде айтатын әңгімелер бар дейсіздер ғой. Топқа қоспаймыз. Мысалы, мына енді өмірде көріп жүрміз ғой. Кейде бір бажалар болады, бір-бірімен дос сияқты. Достар қалай қалжыңдаса, достар бір-бірімен ойнап, күресе кетеді, алса кетеді. Сондай бір нәрселен бесейт жарастырады. Ал бір бажалар болады, кәдімгі бауырлар сияқты. Мысалы, менің 5 жездем, қазір енді 4-ау бар. Бір-бірлерімен жаңағы бір бажалар сияқты, бір кейбір бажалар сияқты бір-бірін қағытып, аяқтан шалып қап әзілмен, яғымаса бүйтіп қап, ондай болмапты. Ең үлкен жездеміз бар, бәрі аға деп, сондай құрметтеп, бұлай қарасаңыз. Ол кісілердің тату болғандығы жаңа сіздің. Бұлардың ортасында сондай бір өрескел демей ақ қойғанда, бажаларымыз қалжыңдасып әдемі жарасып жатады ғой, бірақ сол бұлардың ортасында бір жаңағы айтқандай бір бауырлық сыйлас, бір шек сыйласы қатып, ай бажа деп иықтан қағып жүреді. Ең үлкен бажасын бәрі сыйлайды, ал бірақ одан кейінгілер бір бірімен қарайлас, қартайып тұрған шыққан жоқ. Сол бәрі жастар бір екі жас қана. Ал бірақ бір қызығы солар енді мүмкін енді бәрі әр жақта болғаннан кейін де шығар, бірімен алыста болғанда сонда бір бас қосқанда қосатын болғаннан кейін сағыныс көріскеннен кейін сол сыйластық болатын шығар. Сондықтан мен өзім жезделеріме қарап отырып шынымен де беріп әзір есеп беріп отырсам бір бірімен сондай бір қалжыңдасып бір бірін сондай бір сыйластықтар жарасымды дейсіз, бауырлар сияқты. Рахмет Жұматай аға, сөзіңіз аузыңызда. Қазір жалғастыратын боламыз. Бізде дәл қазір жарнама, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады.
қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде жұмыс жасап жатыр. Тақырыбымыз бажалар деп аталады. Хабарласыңыздар. Біз сіздерден қоңырау күтеміз. Біздің телефон нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге салайық. Енді Абылай мырза, жаңағы 5 бажаңыз бар. Сол өздеріңіздің араларыңыздағы бір сыйластық қандай? Жаңағы бажаларыңызбен есте қалған бір жаңағыдай сәттер бар шығар. Соны айта өтсеңіз. Енді жаңа айтып жатым ғой басында. Былтыр бір бажамыз қайтыс болды деп. Мен енді фамилиям Қожақовта. Сол қайтыс болған бізде Ажақ Қожақ деген ағайынды екі кісіден тарағанбыз ғой. Сол жаңа қайтыс болған былтырғы бажам ол сол Ажақовтардан, Ажақов жаңа атамыздан тарағанда. Ол кісінің біз енді туған ағайымыз ғой, аталарымыз ағайындас. Бірақ өздеріңіз бажамыз екеміз. Ол кісі мен әкеммен жастықсы. Ол кісінің балалары менен жасты да. Қарапсам үлкен бажам мен, балалары мен жастымын да. Сондай қызық болады. Ондай бажамен қайтып ойнайсың дейсің. Ондай бажамен қайтып қалжыңдасасың. Жаңағыдай. Әкесі не болып тұрса, бір екінші жағынан жаңағы Қожақ пен ағайындының балалары болып тұрса. Иә. Одан кейін бажа болды. Бұл да қызық екен. Ағайынды екі бала. Біздің үйде келініңіз жаңағы сол енді қайтып кетті бажамыз, ағамыз. Сол кісіге жезде деп қалжыңдайды. Ал жаңағы өзі аты Омаш деген кісі болатын, Омарбек. Ауған соғысының ардагері болған. Ол кісі сен маған келінсің дейді. Қайнаға болады сонда. Қайнаға, иә, қайнаға. Сен маған келінсің дейді. А біздің үйде келдіңіз айтады, сен маған жездесің деп қалжыңдасатын. Бір-бірімен. Міне көрдіңіз, ағайындың арасы ол да жарасып тұр да мысалы. Иә. Қайнаға десе, онда біраз нәрседен тартылып қалады. Ал енді мағанға дейін, үйленгенге дейін ол жезде деп қалжыңдайды. Жезде деп қалжыңдайды да, енді жезде дегеннен кейін ол жездеге балдыз болып еркелегісі келеді ғой. Еркелегісі. Сол баяғы үйленгенге дейін еркелігін жалғастырғысы келеді. Ал ана кісі, ей, біз Ажақ пен Қожақтың балаларымыз, сен маған келінсің десе, онда жаңағы еркектің бәріне тосқауыл болады енді. Иә. Енді Жұматай аға, өзіңіз жалпы ағайын туыстың арасындағы осы бір сыйластық, арақатынас жаңағы қазіргі уақытта қалай болып жатыр? Сол туралы айта өтсеңіз. Енді жалпы атамыз қазақ, жет атасы емес, ана 77 атасынан бері қарай ағайын туыстықтың іргесін берік қадап, жаңағы шаңырағын көтеріп, оғын байлап кеткен ғой. Барлық жөн жоралғы өзінің үретімен сол үйде жаңағы ақсақал не айтты? Үлкендер не айтып жатыр? Осының барлығы тыңдалатын, соған амал жасалатын. Ал қазір жасыратын жоқ, бұл біздің бірлігімізге, бұл тірлігімізге мынау қазір өз байқайсыз ба, мынау бір дүниеге деген бір байланы құмарлық деп айтайық. Әйтеуір жанталасып өмір сүріп жатырмыз. Мынау айналып қарап отырсаңыздар 24 сағат сол, 24 сағат таң, бірақ таңның асы кештің батысы. Жарысып бір бірінен асамыз. Біз қайта мынау кішкентай шағын қалада тұрғаннан кейін осы жерде ағайын туған туысқандарды түгендеміз көреміз ғой. Ал мысалы мына қасымызға іргеміздегі Алматыны қараңыздаршы. Олар сол мына телефонмен сөйлесуге уақыт таппайды. Қазір қарасаң бір ағайынның арасы сондай дүние тіршілігімен, күн көріспен, күйбең тірліктің илеуінде кетіп жаңағы алыс болып жатыр да. Бір анда санда кейде тіпті бірінің қуанышына бірі жете алмай қалып, ямаса бір үйден біреу барып әйтеуір сондай бір қым қуыт бір сондай уақыт өмір сүріп жатырмыз. Бұрынғы кезбен кәдімгідей айырмашылық бар ғой, иә? Әлбетте, енді ол кездегі жаймашуақ, жаңағы ағайынды жаңағы атпен аралап, бүкіл туған туысқандарды түгендеп, әрқайсының сыбағасын апарып, әрқайсынан сыбаға алып қайтатын деген қазір шіркін-ай арман болып қалды ғой. Ал енді өзіміз де осы журналистика саласында жүргеннен кейін кейде көп бір көңіл алаңдататын жағдайға куә болып жатамыз. Бұл ағайынның арасында сол жаңағы дүние түсіп, бір-бірімен соттасып жатқан.
bir üyge talasıp atkandığı, bir jağı malsa, maldın jağı jayına talasıp atkandığı, yerge talasıp atkandığı. Sonra böl salmay, ol kul dünya kimge vafa bergen. Atalarımda aytkan go, kul dünya kudum seni jalık bayağı ustatpayı sudağı bağışlayak dep. O ustatpayın dünyanın kualap ağaydan arazdasu degen hazır bolup jatır. Tipti, aga bunun barlığı akemen bala, akemen bala, yamasa bir jüng iki balası birini sottasıp atkan jağdaylar var. Yani bunun barlığı sol osu hazır kam kuut tirlikke basmen kırıp ketkendigimiz. Her nerse ol her qaysımızın tağdırımızga jazılgan nerse bolat. A biz bolmaytın nerseге jugurup jatıp sol ağaydan arasında ritki salıp alıp jatırmız. Sonsondan hazır endi şunu mende köngülge köylen kötürötün ağaydan arasında alşıqtaşıp jatkan osu dünya degen nerse haqiqatında bolup jatır. Al kede bir yerge baramız endi talay jıl toy basqardık qo asaba bolduk eldin alında jürdük. Sonda qarasan degen ana üy bir üydin tatuuluğun görösün. Mine abla özünde bilesin qo. Tatuuluğun görgende sen de sol üydin balası qo dersin qarim. Analardın ağayın bir-birine degen qurmeti silap turgandığı sen de özün bala bawır sıyaqtı ortasında qosıp alaq da. Misal qançama misal toy basqarıp jürüp tatu tuusqan taptıq. Jay qana toy tanımaymız. Bugün tanısıp erte toyın basqarıp bir sün tuus bolup ketken adamlar da bar. Al bırak kede bir toyga barasın, ana toy jürmeydi. Ötken ana ağayının anağın qarap sınap oturğan, mınağın qarap minep oturğandığı bir sonday bayqap oturasın endi. Şunu mende endi adamın jan dünyasını akırın bir zerttey bilerin jasqa keldik qo. Sonda bayqap oturasın, ay bir kiltipan bar osılardın ağayındı arasında dep. Sonuqtan endi özümüzdün endi äwletke kelerin misalı bir äwlet bir urul elde ösüp atırmız qo. Sonda atalarım kanday, akelerim bir-birlerimen kanday tatuulukta boldu. Şeşem jağınan da kanday tatuulukta boldu. Solardı körüp üyrenip kalganan keyin, keyde koğamdagı bir kelengsizdir. Aynat men kimden köresin, neden köresin degen kezde, sol mynau küygöng tirliktin sol dünya tirşiligi sol. Sol kanday närse. Bolmaysın bir närsege jagalasıp, bolmaysın bir närsege dawdasıp, sen A dedin, men B dedim dep sol men ağayın arасында жатат. Энди Жумат айга рахмет. Дәл хәзер без қала тұрғындарынан сауалнама жүргізген едік, соны көріп алайық, одан кейін жалғастырамыз. Бажалар туралы, бажалардың татулығы, сыйластығы туралы не айтасыз? Қазақтар айтса, төрт аяқты мото тату, екі аяқты бажа тату дейді. Тату татты бірге өмір сүрсе, ол жаман емес қой. Бажалар сондай болу керек. Бажа тату болса, бәрі болады деп ойлаймын мен қазақтың. Береке бірлік қой жандарым. Бажалар тату болу керек. Bir üydün iki kızın iki alıp oturgasın. Sol tatu bol kerek. Ağız birlik bolat. Tuğan tusqandarın qarım qantarastar dürüst bolat. Bajalardın tatuluğu köbine kimge baylanıstı bolat? Ayeline baylanıstı bolat. Bajan tatu bolu ol ayeline baylanıstı. Ayel jaqsı bolsa ol bajalarda tatu bolat. Bajalar öte tatu bolgan jaqsı qoy. Қымбатты көрермен, бізге хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтіп отырмыз. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазылып отыр. Енді жалпы бажалар деп айтып жатырмыз, абысындар деп айтып жатырмыз. Енді осы жезде мен балдызға келсек, Аблайға. Жезде мен балдызға мен осы талауында бір досым бар. Өз ағайынды екі жігіт, туған інісі бар. Екеуі туған апалысы келіп, бір үйдің қызын алып отыр. Бағанағы біздің үйдегі әңгіме ғой жерде де. Жаңа жезде деп қалжыңдайды, жаңа інісінің әйелі. Жезде деп қалжыңдайды, ол келін деп қабылдайды да. Қалжыңда салмайды. Енді бізде жалпы Құдай көп көрмесін, балдыздар көп қой. Оның ішінде қалжың көтеретіні бар, көтермейтіні бар. Шамаң келген жайда қалжыңдасасың, сөзден жеңіліп қалмау керек олардан. Қытығына тиіп, артық сөз айтып қоймау керек. Шамаң келген жайда әзілдесіп, қалжыңдасып жатамыз. Кейде күресе кететін де балдыздарым бар ана қыздардан әуелі қалжыңдасып қоямыз, жақсы қалжыңдасып әзілдесіп отырамыз. Қалжыңдарыңыз орынды дейсіз? Орынды. Менің енді жаңағы айттым ғой, жездерлерім бір бірімен ағайын бауыр сияқты болғандықтан мен олардың інілері сияқтымын, інісі сияқтымын. Сондықтан мен де оларға кәдімгідей бір жезде деп, тіпті жаңағы бір ерке деп қалжыңдап не жасап көрмеппін. Сол олардың өздерінің сыйластығына сол мен інісі сияқты болып қалдым. Ал бірақ жезде мен балдыздың ортасында қалжың деген нәрсе болды. Өте үлкен, бұрыннан келе жатқан үлкен қалжыңдар бар. Енді сұмдық қалжыңдар.
жездесин байлап тастап, жездесин жаңа сууга батырып деген, жездесин деген истемегенди истейтин балдыздар болот. А бирок оган энди жезде ренжи алмай жүрөт. Азыркы кезде ренжитин сыяк. А бирок энди дегенмен де энди жезде экен деп шектен чыгып кетүүгө тагы болбойт. Болбойт. Ар нерсенин өзүнүн орны бар. Таста төгүлөт го. Сол нерсе бир мөлдүрөп гана турган жаксы го. А бирок кейде байкап жатат шуну менде жезде кадимги ашууланып кетет. Бирок иштең истемей нерсе балдыз. Сондай гана программа болот. Демек мурунку кезде жезде менен балдыздын арасындагы жаңагы оюндар кадимгидей болгон. Ал азыркы кезде мен жездесин, мени сыйлоо керек деген сыяктуу бир дүйнө калыпташып калган. Сен менен акемде, сен акемде алгасың деген сыяктуу мына сандай болот. Ана бир азилдер бар го, той томокта айтылат, арасында айтылып отурат азилдер бар го. Ана айтат экен. Ага мине барсам бөтөн үйгө барган сыяктуу. Иә. Баарлыгын, жүрүс турусумдун баарлыгы эсептеүлөр, тыныш кетем. Неге десе, жата албайм деп. Неге десе, агам жеңгемден коркат дейт. Ал жездем үйүнө барсам рахаттанып, койма келгенди сени айтат. Неге десе, жездем акемден коркат дейт. Калжың үчүн айтылган нерсе. Расмен, иә. Энди ага, мисалы бизди көрүп отурган канчама экрандын ар жагындагы көрүмөндөрүбүз бар. Сол бир жезде менен балдыздын арасындагы я бир оюндар, кайта бир жаңагыдай жаңгыратындай бир нерсе истесек. Сону мисалы түшүнбөй жатпаса арасындагы бир жездеси балдызына калжындай алса, я мисалы азыркы кезде ондай жок. Расмен өзүбүздүн басымызда да бар, я ондай дүйнө мисалы азыркы кезде. Мен ойлойм энди жаңа айтып отурмуз го, агайындын араздашууна бирден бир себеп жаңа дүйнө тиршилигине берилип кеткендигибизден. Энди балдыз, жезде болуп бир тең бир менен ойноп, ойно экен истемей ак койсун. Ар нерсени өз ордунан багалай билсин. Орун менен калжындаса. Орун менен калжында. Ондо энди жезде деген энди ал сенин акпеңди алып отурган адам го. Ону энди жезде экен деп анын басына чыгууга ойно экен истеген ал энди ал бул да шектен чыгуу деп эсептейм. Жезде ма калжындасыз, бирок ар нерсени өзүнүн орду менен. Өйткени неге мен өз басым сол айтып отурмун го, мен жалгыз балдызым бар, ал да салмакты. Мен мисалы мен жезде деп мага жагы жалгыз жездем деп бир мойнума чыгып көрмөптү. Ал да мени баурумдай карайт кадимги. Тіпті ағасындай құрметтейді. Өзім жезелерімде сондай інісінде болғандықтан мен жалпы өзім бір өрескел қалжыңдарды аса жақтырта бермейсіз. Бірақ енді ол солай өзі ағайындықтың атауы солай болып тұрғаннан кейін әзілдің жарасы, әлгі әзілдің жарасы атаң мен өзі дейді ғой. Енді атаң мен өзі дегенде ол да бір атаңа да не болса соны айтпайсың ғой. Әзілдің жарасы болып тұр ма, әдемі болса соны үйлестіре бил деген сөз го, атаң менен деген сөз. Энди Жуматай ага айтыңызчы, осы акенин жаксы жездезе як деп жатады го, я демек жезде кээбир кезде акенин ордун баса ала ма? Акеңди камкор боло алат. Ана казакта сөз бекер айтылган го, акемди алсаң ал кудай, шешемди алма шекпен токуп берсе де өлмөймүн го дейт. Энди бул жерде акенин даражасын туруп аткан жок, бул жерде ананын мээрими, бала үчүн деген ал ананын орду бөлөк го. Ал енді әкенің қадірі жездедей деген нәрсе бұл жерде әкенің беделін түсіріп жезденін көтеріп отырған жоқ. Бұл жерде жақсы жездең әкеңдей дегенге балам айтып отырған нәрсе ғой. Шынымен де әкесіндей жездедер болатын бар. Бар, бар. Енді Абылай мырза айтыңызшы, жалпы осы жезде мен балдыздың жаңағы арасындағы ойын деп жатырмыз, иә, сыйластық деп жатырмыз. Сол жаңағы тәрбиелік жаңағы мәні қандай соның астарында? Мен енді көзбен көргенім, әкем өзінің жезделері бар ғой ауылда, солармен қалжыңдасып жатады. Тура айтқан кезде ана сөздері сүйегімнен өтіп кетеді да кейде. А енді бір қарасаң кәдімгі бауыр сияқты тату татты әңгімелесіп отырады. Сондай бір әзіл қалжыңымен демек бір тәрбиелеп алады. Тәрбиелеп алады, иә. Енді ол жерде мысалы біз отырамыз, ол жерде жас отыр, үлкен отыр, бірақ сонда да жаңағы сөзбен шағып алады. Сыбап алады дейсің. Иә, сөзбен шағып алады бірін бірі. Қайрап сөйтіп жатады да, бір қарасаң бауыр сияқты әңгімелесіп отырады да. Сол қалжыңның да өзінің астары бар ғой ол жерде. Бір біріне деген жаңа бізге деген ол жерде екеуі қалжыңдасып отырып бізге ақыл айтып отыруы мүмкін да ол жерде. Рахмет Абылай мырза. Енді хабарымыз аяқталуға жақын қалды. Қорытындыласақ хабарымызды. Қорытындылай. Бір екі ауыз сөзбен. Иә. Енді құрметті көрермендер, мынау келіп жатқан
тәуелсіздік мерекеміз құтты болсын, еліміз аман болсын, еліміз мынау бір індеттен аман есен шығып, қашанда сол базарлардың басы қосып дүбірлетіп бір той тойлайтын уақытқа келсін. Жұматайға. Бүгінгі хабарда туған бажалар көп адам мен туған бажасы жоқ адам келіп отыр. Қызығасың, сенің бажасы көп адамдарға. Бірақ енді ол тағы да тәрбиемізге жазылған дүние ғой. Сондықтан ол балдыз болсын, бажа болсын, ол жезе болсын, қайнына жаңағы келін болсын, абысын болсын. Ең бірінші мынау қасқа атамыз айтады ғой, қамшы сабындай қысқа ғұмыр. Сыйласып өткенге не жесін. Сондықтан әрқайсысы абысындар тату болған ағайынның көптігі. Ағайынның тату болған ол бірлігінің көптігі. Сондықтан ағайын тату болып, береке бірлікті, жарасым бірлікті, ел аман жұртымызда өмір сүргенге не жесін. Рахмет, енді бүгін студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын, тек аман саулықта жүздескенше.